Саламатсыздар ма, студенттер? Бүгін 4-ші дәрісімізді жалғастырамыз. Ақпараттық жүйелерді сипаттау әдістері. Ақпараттық жүйелердің сипаттау әдістерін зерделу – бұл біздің сабағымыздың мақсаты. Дәріс жоспары – ақпараттық жүйелерді сипаттаудың сапалық және сандық әдістері, ақпараттық жүйелердің динамикалық сипаттау, ақпараттық жүйенің канондық көрсетілімі, негізгі түсініктер. Сапалық әдіс, сандық әдіс, ақылмандар, талқысы, сараптамалық бағалау, немесе сарапшылар талқысы деп айтамыз кейде, басқаша, Дельфи әдісі, морфологиялық зерттеу, терімдер, предикаттар. Тақырыптың мазмұны. Жүйелерді сипаттау әдістері нысандарушылықты арттыру тәртібінде алғашқы жүйелік талдау. Негізінен онымен байланысты болған сапалық әдістерден бастап, электронды есептеу машиналарды қолданатын сандық жүйелік модульге дейін жіктеледі. Әдістердің сапалық және сандық бөлінуі әрине шартты сипатта болады. Сапалық әдістерде есептің қойылуын ұйымдастыруға, оның сандардың жаңа кезеңіне, нұсқауларды қалыптастыруға, нұсқауларды бағалау тәсілдерімен таңдауға, адамның тәжірибесін пайдалануға, әрқашанда сандық бағалаулармен көрсетіле бермейтін оның артықшылықтарына жете назар аударылады. Сандық әдістер нұсқаулары таңдаумен, оларды мүлтіксіз дәл сандық сипатталармен байланысты. Есептің қойылымы үшін бұл әдеттерге құралдардың болмауынан осы кезеңде жүзеге асыруды адамға толықтай қалдырды. Жүйелік талдау әдістерінің осы шеткі сыныптары арасындағы екі кезеңді есептің қойылымы, нұсқаларды әзірлеу кезеңі мен нұсқаларды бағалау және сандық талдау кезеңінен ұмтылатын әдістер бар. Бірақ мұны нысандандырушылардың әртүрлі дәрежесімен, әртүрлі алғашқы тұжырымдамалары мен терминологиялары қатыстыра отырып жасайды. Ақпараттық жүйелерді құру және пайдалану кезінде жүйелердің әртүрлі қасиеттерін сипаттайтын көрсеткіштерді бағалаумен, жүйелерді оңтайлы құрылымдармен таңдаумен, оның параметрлерін оңтайлы мәндермен таңдауын байланысты көптеген зерттеулер мен есептеулер жүргізуге талап етеді. Ақпараттық жүйелерді жобалау кезінде қандай жұмысты болмасын құбылыстарға негізгі, қандай фактылардың басты деп санауды анықтау аса қиын болады. Яғни сол бір нақты объектінің атқарымы үдерісінде есептің қойылуына қатысты әртүрлі математикалық сипаттамаларды алуға болады. Осыны ескергендіктен күрделі ақпараттық жүйелердің математикалық модельдері көп болуы мүмкін. Сондықтан олардың барлығы абстракциялауды қабылданған деңгеймен анықталады. Жүйелерді абстракциялы сипаттаудың мына деңгейлері символикалық немесе лингвистикалық, теориялық жиындық, абстрактылы алгебралық, топологиялық логикалық, теориялық ақпараттық, динамикалық, эвристикалық неғұрлым жарамды болып саналады. Шартты түрде алғашқы 4 деңгей жүйелерді сипаттаудың жоғарғы деңгейлеріне, соңғы 4 деңгей төменгі деңгейлерге жатады. Ақылмандар талқысы. Тұжымдамасы жаңа идеяларға және түсініктік ойлау негізінде адамдар топтарының келісімге жетуге бағытталған шығармашылық ойлауды жүйелі жаттықтыру әдісі ретінде 50-ші жылдардың барысына дейін кең тарауға ие болды. Осы типтегі әдістер сондай-ақ ақылмандар талқысы, идеялар конференция сияқты атаулармен белгілі, ал соңғы уақытта ұжымдық идеялар беру термині неғұрлым кең қолданысқа ие болды. Тәжірибеде сценарийлер типі бойынша өнеркәсіптің кейбір салаларында болжамдар әзірленді. Қазіргі уақытта ұйымдар немесе арнайы комиссиялар дайындалатын халық шаруашылығы салаларына дамыту кешенді бағдарламаларына ұсынысты сценарийлердің бір түрі деп есептеуге болады. Сараптамашы термині тәжірибелі дегенді білдіретін латын сөзінен шыққан. Яғни сараптамалық бағалауларды пайдалану кезінде әдетте сараптамашылар топтарының пікірі жекеленген сарапшының пікіріне қарағанда сенімдірек екендігі ұйғарылды. Яғни бір сарапшыдан көрі бірнеше сарапшының ұйғарымы, яғни бірнеше сарапшының келісімі дұрыс деген пікірге келді деп отыр. Кейбір теориялық зерттеулерде бұл ұйғарымның анық болып саналмайтыны атап көрсетеді. Сараптамалық бағалаулар әдістерімен шешілетін проблемалардың бүкіл жиыны екі топқа бөлінеді. Бірінші топ соған қатысты ақпараттармен жеткілікті қамтамасыз ететіндер жатады. Бұл ретте сұрау жүргізу мен өңдеу әдістері жақсы өлшеуіш қағидатын пайдалануға негізделеді, яғни сарапшы ақпараттардың сапалы көзі. Сарапшылардың топтық пікірі нақты шешімге жақын келеді. Екінші топқа
Соған қатты көрсетілген гипотезалардың әділдігіне сенімді болу үшін білімі жеткіліксіз болатын проблемалар жатады. Бұл жағдайда сарапшыларды ендігі уақытта жақсы өлшеуіштер ретінде қарастыруға болмайды, және үлкен қателіктерді болдырмау үшін сарапшылардың нәтижелерін өңдеуге сақтықпен байқап қарау қажет. Көріп отырсыздар, бұл жерде де нақты қабылдау жоқ. Әрине, бұның барлығын, бұл әдістердің барлығын жеке түрде қарастыру қажет өндіріске байланысты. Алдарыңызда енді басқару жүйелерін зерттеу әдістері деген сызба берілген. Осы сызбадан, яғни негізгі үш бағытты көресіздер, мамандардың бөлімдерді мен түйсіктерін пайдалануға негізделген әдістер, жүйелерді нысандарушыларға түрде көрсету әдістері және комплектіланған әдістер. Бұлардың бірнеше бағыттары өздерімен таралған тараулары тұратын көріп тұрсыздар. Бұны дәптерлеріңізге сызып, сызба түрінде жазып аламыз. Енді әдебиеттерде Дельфи әдістері ретінде белгілі сараптамалық бағалаулар әдістерін дамытудағы осы кезең нәтижелерінің бірі болып саналады. Осы әдістердің атауы ежелгі гректің Дельфи қаласымен байланысты. Онда біздің ғасырға дейінгі 9-шы ғасырдың ғасырында біздің ғасырға дейінгі 4-шы ғасырға дейін Аполлон храмы жанында Дельфи оракулы өмір сүрген болатын. Дельфи әдісінің мәнін мұнда болатын. Ашық пікірталас жолымен сарапшылар пікірлерінің келісімділігіне жетуді дәстүрлі тәсілдермен өзгешелігі Дельфи әдісі ұжымдық талқылаудан толық бас тартуды ұйғарады. Яғни сарапшылардың жауаптар жинақталады және жаңа қосымша ақпараттармен бірге сарапшылардың қарауына түседі, содан кейін олар өзінің бастапқы жауаптарын нақтылайды. Дельфи әдістерінің енді кемшіліктері, әрбір әдістерде кемшілік болған дегендей, бағалаулардың тізбекті қайталануы санының көптігімен байланысты сараптамалар өткізуге тұрғылтай уақыт көп кетеді. Сарапшының өз жауаптарын әлденеше рет қайта қарау қажеттілігі оның теріс кері әсерін туғызады, және бұл сараптамалар нәтижелеріне әсерін тигізеді. Мақсаттар ағашы әдісі термині жалпы мақсаттарды ішкі мақсаттарға, ал оларды өз кезегінде одан неғұрлым дәлірек құрамды бөліктерге, жаңа ішкі мақсаттар мен функцияларға бөлу жолдары алынған сатыластық, яғни иерархиялық құрылымдарды пайдалану түсіндіреді. Морфологиялық әдістер негізгі дейсі бұл проблемаларды шешудің бүкіл ойлайтын нұсқаларын жүйелі табу немесе бөлінген элементтерді немесе олардың белгіленген құрмалау жолымен жүйелерді жүзеге асыру. Морфологиялық ойлау идеясы Аристотельге, Платонға, ал белгілі ойлау механизациясының ортағасырлық модельдері Лулияға барып тіреледі. Морфологиялық тәсілдемені жүйеленген түрде алғаш рет швейцариялық астроном Цвейге әзірлеп қолданған болатын, және ұзақ уақыт бойы Цвейге әдісі ретінде белгілі болды. Цвейге морфологиялық зерттеудің үш әдісін ұсынды. Бірінші әдісі кез келген зерттеу саласында бөлімнің тірек пункттерінің бөлінуіне негізделетін өрісті жүйелі жабу және ойлаудың кейбір тұжырымдалған қағидаттарының өрісін толтыру үшін пайдалану әдісі. Екінші әдіс идеяларға негізделетін терістеу және құрылымдау әдісі. Цвейге әдісінің қорытындысы мынау: догмалар мен терістеу және демек кейбір ұсынысты тұжырымдап, одан кейін оларды қарама қарсы өзгерткен және талдау жүргізу кезінде қолдану пайдалы болады. Үшінші әдісі неғұрлым кеңірек қолдану тапқан морфологиялық жәшік әдісі. Жәшік әдісі проблемаларды шешу соған қатысты болатын бүкіл ойлайтын параметрлерді анықтаудан және оларды матрица жолдар түрінде беруден, содан кейін осы морфологиялық матрица жәшіктер әрбір жолдың бірі бойынша параметрлерін бүкіл мүмкін ұштастыруларын анықтаудан тұрады. Жүйелерді сипаттаудың логикалық математикалық деңгейі автоматтардың атқарымын сандардың үшін, автоматтардың атқарымдық шарттарын беру үшін, автоматтардың есептеу қабілетін зерделеу үшін кеңінен қолданылады. Автомат грек сөзінен аударылғанда өздігінен әрекет етуші ұғымын білдіреді. Яғни адамның тікелей қатынасы кейбір үрдістерді орындайтын құрылғы автомат синхронды дискреттік автоматтарды белгілеу үшін қолданылады. Агрегаттың жалпы анықтамасы жүйелердің әрекеттік элементтерінің атқарымдарын жазу үшін бір ыңғайлы модель. Бүкіл жүйелердің динамикасын бір-бірімен түйіндесетін агрегаттық элементтердің динамикасы арқылы ашылады. Агрегаттың сипаттамалары.
бұл т уақыт мерзім мезеттерінің жиынтығы, z жүйелер күйі, x кіру дабылы, y шығу дабылы. Енді біз динамикалық жүйеге тоқталып өтейік. Бұл уақыт өте келе дам келе жатқан жүйелерді сипаттауға және зерттеуге арналған математикалық абстракция. Уақыт өте келе дамитын жүйе. Негізгі ұғымдар. Жүйенің жұмыс істеу процесс ішкі және сыртқы себептердің әсерінен жүйенің күйінің өзгеруі. Фазалық кеңістік белгілі бір уақытта жүйенің барлық мүмкін күйлерінің жиынтығы, жүйенің эволюциясы, фазалық кеңістік нүктесінің қозғалысы, фазалық траектория, фазалық кеңістік нүктесімен сипатталатын қисық. Детерминизмнің маңызды қасиеті динамикалық жүйеге жатады. Уақыттың бастапқы сәтінде жүйенің күйін біле отырып, біз оның барлық әртүрлі қарай әрекеттің нақты болжай аламыз. Динамикалық жүйені, біз айтқанда динамикалық жүйені бірнеше мәнмен сипаттаймыз. Яғни, Y, T, X, U жиындарына қатынас ретінде анықтаймыз. Мұны сызба алдарыңызда. Яғни, енді біз U және Y жиынтықтары қоршаған орта жүйесін әсер етуді және оның реакциясын білдіреді. Әрі қарай біз оларды кіріс және шығыс файлдар деп айнымалар деп атаймыз. Көрттіртар U бізде кіріс, Y шығыс. Т жиынтығы Т0, Т1, Т2 бақылау аралығындағы уақыт жиынтығын білдіреді. Уақыт өте келе бақылайтын фазалық кеңістіктегі жүйенің ауысу процесінің математикалық моделін келесі түрде жазуға болады. Осылайша динамикалық жүйе жиынтығы болып табылады. S тен болады жақшаның ішіндегі P, G, U, Y, X, T жақша жабылған еді. Қорытынды айта келе, сапалық әдістерді есептің қойылуын ұйымдастыруға, оны нысандардың жаңа кезең нұсқауларын қалыптастыруға, нұсқаларды бағалау тәсілдерімен таңдауға, адамның тәжірибесін пайдалануға, әрқашанда сандық бағалаулармен көрсете бермейтін оның артықшылықтарына жете назар аударылады. Сандық әдістер нұсқауларды талдаумен, олардың мүлтіксі дәл сандық сипаттамалармен байланысты. Есептің қойылуы үшін бұл әдістерге құралдардың болмауынан осы кезеңде жүзеге асыруды адамға толықтай қалдырды. Нақты жағдайларда жүйелік талдау қағидаттарын жүзеге асыратын әдістемелер жүйелерді зерттеу үдерісін жеткізу үшін проблемаларды шешу үдерісін сандарға бағытталған. Жүйелік талдау әдістемесі жүйенің сандарлығын түрінде берілуінің барабір әдісінің мүмкіндік беретіндей жүйе туралы зерттеу үшін жеткілікті мәліметі жоқ болған жағдайда ғана әзірленеді және қолданылады. Сенімділік дәрежесі бойынша динамикалық жүйелер былай бөлінеді. Салдарсыз детерминистік жүйе, салдар бар детерминистік жүйе және соңғысы стохастикалық жүйелер. Детерминистік жүйеде оның алдыңғы күйі және кейбір қосымша ақпарат бойынша оның кейінгі күйі нақты болжауға болады. Ықтималдық жүйеде бірде ақпарат негізінде болашақ күйлердің жиынтығын ғана болжауға және олардың әрқайсын ықтималдығын анықтауға болады. Міне осылай дәрісіміз соңына жетіп қалды. Енді сіздерге бақылау сұрақтарына жауап беру ұсынылады. Яғни бұнда бірнеше сұрақ берілген. Сапалық әдіс не үшін керек? Сандық әдістер қандай сипаттамаларға байланысты? Есептің қойылуына қатысты қандай сипаттамаларды алуға болады? Ақылмандар талқысын тұжырымдамасының мәні неде? Сценарий қандай түсініктерді қалыптастырады? Дельфи әдісінің мәні қандай? Басқаларға қарағанда оның ерекшелігі неде? Мақсаттар ағашы әдісінің идеясы қандай? Міне осындай сұрақтарға жауап беріп, бүгінгі дәрісімізді аяқтаймыз. Дәрістің соңында сіздерге тест берілген. Осы тестті орындай отырып, бүгінгі алған өзіміздің мәліметімізді толықтырамыз деп ойлаймыз. Дәріс аяқталды.